сабағымызды бастайық. Шерқанның мына шымыр ойлары бүгінгі сабағымыздың арқауы болсын. Шын жазушының көзі көкірегінде болады. Бірігіп жұмыс істейік. 5 саусақ біріксе, алмайтын асу да, жетпейтін жетістік те болмайды. Социалистік республикалар одағының уақытында бұл кісі мемлекеттік сыйлық алған. Ұмытпасам 1978 жылы, қоғам қайраткері Шерхан Мұртаза, сендер білесіңдер, Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің ол кісі 2 дүркін депутаты болған үлкен. Қасым-Жомарт Тоқаев не дейді? Көздерің жете ме? Сөздергері Шерхан Мұртаза журналистикада тұтас бір буынды тәрбиелеп, таланттарға жол ашқан, өзіндік мектебін қалыптастырған қазақ баспасөзінің мәуелі бәйтерегі дейді. Тұтас бір буынды қалыптастырған деген өткенде де айттық қой сабақта. Шерхан Мұртаза сол кездегі қазіргі Жас Алаш газетіне алғаш келген кезде тиражы 3-4 мыңның көлемінде болса, бұдан кейін ол кісі 120 мыңға дейін көтерген. Демек Қазақстанның түкпір-түкпірінен анау жақтан Алтайдан әлгі Оралхан Бөкейді, батыстан кәдімгі Фариза Оңғарсынованы, мына біздің арқа өңірінен Ақселеу Сейдімбеков сияқты жан-жақтан қас таланттарды жинап, газет, бұрынғы саяси газет халықтың рухани үніне айналған ғой. Әңгіме неліктен тәуекел той деп аталады? Осы тойды не үшін жасады? Мақсаты не болды? Ол осы тойды жасап, өзіне ақша алғысы келген болатын. Яғни осыған орай Шерхан Мұртаза осы өзінің шағын әңгімесін тәуекел той деп атады. Қазақтың қалай той жасай, дүркіретіп той жасай беретінін айтқысы келген. Салтанды да қалады. Тәуекелге барды. Композициясына талдап жіберейік. Басталуын кім бастайды? Айта ғой. Оқиған басталуын Керімқұлдың туыстары үйіне келіп, той жасайды. Анел. Оқиған байланысында бізде осы Төкеннің үйіне келді ғой ең басында. Шарықтау шегі шығарманы біреу, екеу айта ғой. Бриллиант танасын жоғалтып алды. Жоғалтып алу, анау тойда сөйленіп жатып анаған көзі түсіп кетіп. Шешімі, яғни осылар далада дауласып сөйтіп жүрген кезде дұрыс айтады. Той халықтың қазынасы. Ал осы той туралы қандай мақал мәтелдер білесіңдер? Той туралы. Әндесі, өнері, ол да бар шығар жақсы. Той десе қу бас домалайды деді, Тойға барсаң бұрын барсаң, не бар? Бұрын барсаң, орын бар. Бұрын барсаң, орын бар дейді. Керімқұлдың той жоспарын дейін кейін әдіс арқылы анықтап алайық. Әр адам 5 мың теңге берді. Жоқ, басты Керімқұлдың осы тойға дәметуі. Той жоспары, дәмету, енді әр адам 5 мың теңге. Иә, әр адам 5 мың теңге. Тойды дүркіретіп жасау. Болғанын сөйлей береміз қазір. Таққаға әкеп. Әр тоқтан бір әкеп береміз. 2 сауап қояды, бір панчик. Уже вечер. Ол тиын тебе салып береді ғой қағазға салып. Темекі дейін. Тойға дейін жоспары ол 500 адамнан 5 мың теңге күтуі. Және ең бастысы той жасап ұтыста болам деген ойда болды. Ал тойдан кейін негізінде той шығыны жабылмай қалды, және де осы келген қонақтардан үміт үзілді деуге болады. Осы тойдың шырқы бұзылды, былайша айтқан кезде. Яғни тойды дүркіретіп жасауы, осы тойдан артылған ақшаны қалтасына салуы, жеңіскүл тойдың шығынын өтеді деп ойлауы. Жүздесі Төрегелдінің тиын тебенің әкелуі, және де Жеңіскүлдің тойдың шырқын бұзылуы. Әкеледі деп санаған. Және әр ауылдан 500 адам шақырылған. Жүзеге аспаған жоспар, орындалмай қалған жоспар, жерге ұшқан арманым, ел жұрттың алдында масқара болуы, тойдың сәтсіз өтуі, тойды өтеймін деп шығынға бату. Әңгімедегі маңызды мәселелер бойынша постер толтырамыз. Бірінші құндылықтар, екінші Керімқұл бейнесі, үшінші Жеңіскүл бейнесі,
4-ші әңгімедегі ит пен бала. 5-ші тойдағы бір кем дүние. Байлығын айтайық та, яғни Келе ғой, біреу. Келе ғой. Тыңдайық. жеңіс күннің бейнесін көрсеттік. Яғни бұл жерде біз көбінесе оның бет әлпетіне емес, көбінесе характеристикаға тоқталып кеттік. Ең алдымен ол байлық, бақ дәулеті мол, әл қуатты екенін көреміз. Бізде адамдарға суық қарайды. Жеңіс күн. Оны біз мәселен жоғалды деп, жақыптасым жоғалды деп, ол бүкіл тойды шырқын бұзды. Келесі. Бүкіл қоғамның алдында керім қолдың дәрежесін түсіргені болмады. Яғни ең соңғысы жаңа қоғамда өзін ұстай алмауы. Жақсы, бәрекелді. Ақшасы жетпесе де үлкен дүркіретіп той жасағысы келді. Өйткені ер жұрттың туыс туғанның алдында биік көрінгісі келді. Қанағатпен қарамадым. Және негізі егер де бұл тойды жақсы ниетпен бастаса, жаңағы жетім балаға көмектескенде мүмкін бұл той жақсырақ өтер. Соған байланысты мынандай мақалдар бар. Жетімге 7 бидайда тамақ, бір тойдан ұтқан соң. Сәттілікке сену, яғни тәуекел жасады. Нақты ештеңе білмеді, бәрі бесінен әкеледі деп сеніп, тек сәттілікке сену. Екіншісі ысырапшылдық. Қазақ тойға барған кезде тамақтардың көбісі жай жатады, яғни ысырап болады. Үшіншісі мақтаншақтық, мейірімсіздік. Керім қолға қайыршы бала келген кезде жай ғана кішкентай қалтасында тиын-тиын болса бере салса болатын еді, бірақ ол оны итеріп жіберіп, оны жекіді. 200-ді көрінді, ана бұлай қарасаң, мына жаққа жеңіс күл келмеден жеңіске бұрылып кетті. Таппағаннан бір мақал бар ғой, аш бала тоқ баламен ойнамайды, тоқ бала аш баламен ойнамайды демекші. Осындай бір әлеуметтік теңсіздікке қарап. Оларда қиын қыстауда адамның нағыз бейнесін көрсетеді. Мысалы, керім қолдың оған жаңағы тамағын беруі. Соған байланысты қазақ халқы көбінесе қолы ашып. Келе ғой. Бүкіл жекжаттарын жинап алып 500 адам тойға шақырады. Ол былай айтқанда танымайтын адамдар ғой. Ең басты тойда ол той деген ол өзінен керемет бір ауқатты ресторанда той жасады. Той халық қазынасы. Шын мәнінде қандай той халық қазынасы? Мәселе осында болса керек. Той десе қубас домалайды, жиғаның тойда шашылсын. Дәл осы сарындас мақалдардың асаба біткенің ұранына айналып, той қуған ағайынның құлағын сарсытқалы қашан. Ал сол домалаған басты кім көтеріп, шашылғанды кім жинамақ? Жұртымыздың той синдромынан ой синдромына өтетін кез келген жоқ па? Жоқ әлде тойды қазынаға балайтын қазақ үшін оны доғарудың қажеті шамалы ма? Сіз қалай ойлайсыз? Бірге таразылайық. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев қазір тойың тойға ұласын деп әндетіп, той тойлап жүретін уақыт емес. Бүгінгідей технологияның заманында той томалақтың әңгімесін айтып, бір-бірін асыра мақтап, ас ішіп, аяқ босатқанға риза кейіпте жүру әдетіне арылу керек деді, деп қана қойған жоқ, сендірді. Сендік. Дәл осы мәлімдемеден біраз бұрын саясаттану керек деген мәселе көтерді. Айтуынша, ел ішіндегі дарақылық қарызға бату, Оралбек мырза өркениетті елдердегідей туысын шақырмай-ақ
жақсы тойлар өткізуге болады. Күнде өтіп жатыр, біз күнде көріп жатырмыз. Жақсы, сендер алдарыңа дәптерді ашып беріңдер, жылдамдар. Жоспар жасаймыз. Қазіргі заманауи той қандай болу керек? Әр топ осы туралы ақылдаса отырып, тойдың жоспарын жасайды. Бірінші мынандай, екінші мынандай статса. Сендерде бір ой. Той халал болу керек. Екінші сендерде бір ой. асабаны той жасау дүркірету маңызды емес. Аха. Қалтасына сыйымды, қалтасы көтеретін дұрыс. Қалды ма сендер? Әметпеу. Сен өзің қуанышыңмен жасайсың ғой, аха, оны маған сондай әкелу. Сен жақын адамдармен өту. Айттық оны. Тағы не қалды? Тамақты бұтқырда бермей жейтін. Иә. Бөлсе біреуге жосты болсын деген ниетте жасалатын той. Қатты көп нәрсе күтпейді. Тамақ. Тойдың жоспарын жасап алдық. Қане, қысқаша. Ыстық деген адамдардың арасында өткізіп жеткілікті. Тағы бір ауыз айта қой. Қалай істеу керек? Қазіргі тойлар көрінген мейрамдарға байланысты өтпеу керек. Мысалы, қазіргі уақытта бастауыш сынып бітіру, юбилей деген сияқты. Осы керек десеңіздер, ұзату тойға байланысты ғана өту керек деп ойлаймын. Негізі деген бар ғой, мысалға. Шілдехана, бесік той, сүндет, ол отбасылық мереке. Отбасыдан қазір біз үлкен ресторан алып тойлайтын елер. Олар ең ет жақын дегенмен ғана, мысалға. Баланы қырқынан шығарып жатады, тағы басқа кішкентай шілдехана. Шерхан Мұртаза осы шығармасында қоғамның бір келеңсіз жағдайы той туралы айтып кетті. Біз үйде замандас саған айтамын, қоғам сен тыңда деген ессе жазамыз. Мәселе қазіргі қоғамда жастар ескеру керек көкейтесті мәселелер. Мына суреттен де байқадым. Бұл суреттен шектеліп қалмай, басқа да мәселелер бар. Сонда Шерхан Мұртаза бұл тақырып неге алып отыр? Ол кісі Камал Смайылов екеуі елім саған айтамын, елбасы сен тыңда деген үлкен мақала жасап, онысы қоғамдық резонанс тудырып, қоғамның назарын аудартқан. Сендер де сол сияқты, міне, замандас саған айтамын, қоғам сен тыңда. Мынандай біздің қоғамда мынандай кемшіліктер бар деп сол туралы. Ал балалар, бүгінгі сабақ бойынша ұпайларың мына ашық журналда тұр. Журналдың ретімен ұпайларыңды көріп алыңдар. Кері байланысты телефондарындағы топқа жібердім, белгілеп жіберіңдер. Шерхан Мұртазаның мына бір ойы сабақтың түйіні болсын. Темірді тат шірітеді, тат темірдің өзінен шығады. Адамды аздыратын жаман қылықтар да адамның өзінен шығады. Ол да тат. Оны сабындап жуып кетіре алмайсың. Адам жанын татпасса, оны тек кітап кетіре алады. Әрине, асыл кітап, адал кітап. Кітап жем су сұрамайды. Кітап ғажайып қазына, ойдың қазынасы. Демек, қазіргі заман аста төк тойдың заманы емес, ойдың заманы. Бір кем дүние. Рахмет сізге.